Елімізде алкоголь өнімдерінің заңсыз айналымы өршіп тұр. Республика бойынша алкоголь өнімдерінің заңсыз айналымы бойынша 392 қылмыстың беті ашылып, 7 миллионнан астам бөтелке тәркіленген. Бұл жайында орталық коммуникация қызметінде өткен баспасөз мәслихатында қаржы полициясының экономикалық және қаржы қылмыстарын ашу департаментінің басшысы Жанат Елиманов хабарлады. Айта кетерлігі, алкоголь өнімдерінің өндірісі 15%-ға өскені байқалады. Көлеңкелі бизнестің алдын алу және жолын кесу жұмыстары барысында елімізде алкогольдің заңсыз айналымы 60%-ды құрап отырғаны мәлім болды. Агенттік өңірлер бойынша заңсыз айналымның көрсеткішін есепке алатын әдісте әзірленген. Оған негіз ретінде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен сатылымға ресми түрде келіп түскен алкоголь өнімінің тұтынуының арасындағы айырмашылық алынды. Өткен жылдан бері елімізде 5 заңсыз зауыттың жұмысы тоқтатылған. Алкоголь өнімдерін заңсыз шығарған кәсіпорынның бірі Винхаус жауапкершілік шектеулі серіктестігінен 670 мың бөтелке тәркіленді. Осы факті бойынша қылмыстық іс қозғалып, кәсіпорынның өндірістік мәселелер жөніндегі директоры шартты түрде 1,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Көлеңкелі бизнестің алдын алу жолында республика бойынша 392 қылмыстың беті ашылып, 7 миллионнан астам бөтелке тәркіленген. Айта кетерлігі, алкоголь өнімдерінің өндірісі 15%-ға өскені байқалады.